Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сендермен бірге мен, Монстер. Бүгін бізде өте керемет видео болады, иә, достар. Видео бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басып қойыңыздар, достар. Иә, топ 5 тығылатын жерлер, достар. Өте қызықты видео болады, сондықтан лайктарыңызды басып. Ой, не болды мынау? Кесіп тастай осы. Иә, достар, біздің ең бірінші тығылатын жеріміз осындай ничка деп айтуға да болады, достар. Бұл, иә, бұл жерде лут болмаса да, лутать етіп келе жатып тығылып қалуға болмаса да, достар, иә, өте керемет жер. Бұл жерде ешкім байқай бермейді білгенімен, достар, иә. Бәрі тексермейді, вообще шаруасы да жоқ бұл жерден. Мысалы, сендерде ана жақтан қуалап келе жатады да, сендер осы жерде отырып қаласыңдар. Сендерде егер бір автомат болса, келе жатқан кезде бір басына хед беріп жіберуге де болады, достар. Өте керемет жер, рейтинг көтеруге де болады, достар, иә. Бірақ та бұл жерде зона болмайтыны өкінішті. Анда санда ғана болмаса, ол сирек кездеседі, өте сирек кездеседі. Зона бұл жерде болуы көбінесе центрден болады, достар. Бірақ та осыған да шүкір етіп, достар, иә, лайктарыңызды басып қойыңыздар. Өте керемет жер, достар. Мысалы, ана жақтан қуалап келе жатады да, сендер мына жақтан пайда болып осы жерде отыра аласыңдар, достар, иә. Осындай турнир кезінде андай удым судым сондай, короче, сендердің нелерің, сендердің анау сквадтарың өліп қалады, сен жалғыз өзің қалып кетесің да. Осы тығыл, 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 топ 1 керек, топ 1 керек, бір бәле, бір бәле, хотя бы топ 3 ал, топ 5 ал деп жатқан кезде осындай жерге тығылып қаласыңдар, достар, иә. Ал біз келесімізге кеттік, иә, достар. Біздің келесі ничкамыз тура осындай, бұл солоға арналған, достар, иә. Бағанағыдай болуы мүмкін. Бағана анау турнирда жалғыз өзің қалып кетіп, осы жерде тығылып қалуына да болады, достар, иә. Осы жерде зонада болуы мүмкін, достар, иә. Сондықтан тағы комментке «зона болмайды, тым керексіз» деп жазудың керегі жоқ, достар. Кейбір кездерде осы жерге отырасыңдар, достар, иә. Осы жерге отырып алып, чай, печенье, бірдеңке мінеңке жеп келесіңдер де, үйдің жұмыстарын істеп келіп, осы жерге келсеңдер, достар, иә, әлі тұрасыңдар, тірісіңдер, иә. Бұл жерде 100% адам қарамайды, достар, иә. Мына жақта лут та жоқ, дым лут жоқ, ана мосттың үстінде болмаса. Өте керемет те, өте керемет жер, достар, иә. Сондықтан лайктарыңызды басып қойыңыздар. Міне, иә, тура, иә, достар, біздің үшінші тығылатын жеріміз тура осындай. Міне, милдың қасында. Өте керемет те, өте керемет жер, рейтинг көтеруге өте қолайлы жер, иә, достар. Бұл милда ше зона болады, достар, иә, зона болады, шынымен де болады. Картаның шеті болса да, зона болады, достар, иә. Менің ойнаған осы каткаларымның бір 10%-ы, иә, достар, аз болса да 10% осы зона, осы милда болады, достар, иә, достар. Короче, осындай жер. Міне, екі тығылатын ничка бар, бірақ та мынаусы сәл сәл енді қауіптілеу, арт жақта келіп қалуы мүмкін. Бірақ арт жақтағылар, ол жерде лут жоқ қой, сондықтан ол жаққа бармайды, достар, иә, бармайды, бармайды. Короче, осы жерге келесіңдер да, міне, мына жаққа жатып ой, неге түсіп кетті? Так, осы жерге келесіңдер да, осылай осылай жатып алсаңдар да болады, отырып алсаңдар да болады. Міне, жатқанда осылай болады, достар, иә. Арт жақтан келсе, келетін шығар, білмеймін, бірақ алдыдан ешкім көрмейді, достар, иә. Мостқа ешкім келмейді да, келмейді да. Сендер осы жерде жатып, осы топ 15-ке кіруге болады, достар, топ 15-ке кіруге болады. Қазірдің өзінде біз топ почти топ 20-ға кіріп тұрық. Міне, топ 20-ға кіріп тұрық, достар, иә. Осы жерге топ 20-ға кіріп, ары қарай крысовать етіп, лутать етіп, достар, иә. Лутать етіп алсаңдар да болады, немесе осы жерде отырып, бағанағыдай шай, печенье, бірдеңке, бір бәле, үйдің жұмыстарын істеп келуге де болады, достар, иә. Достар, міне, осы жер, арт жақтан дым көрінбейді, достар, олай уайымдамай ақ қойыңыздар. Былай отырып алсаңыздар, иә, тура осылай отырып алсаңыздар, немесе мына жаққа да жатып алуға болады. Отырып аласыңдар да, жатып аласыңдар. Сондай бір бәле, бір бәле. Лайктарыңызды басып, комментке жазып отырыңыздар, достар, иә, қай ничка ұнады, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Міне, достар, өте кереметтей ничкалар. Достар, қазір біз лутать етіп келейік, ары қарай ничкамызға қарай жылжимыз, достар. Иә, достар, біздің осындай осы бесінші, соңғы ничкамыз тура осындай жер. Бұл да милда, достар, иә. Мен бұл ничкаларды бір катканың ішінде тауып жатырмын, сондықтан кешіріңіздер. Алдағы уақытта сапасы жақсы болып шығады, достар, видеоның. Міне, осылай жатып аласыңдар да осы жерде. Міне, достар, мысалы, турнирларда андай милға түсесіңдер, адам көп түсіп қалады. Сендер қаш, қаш, бір бәле, бір бәле, рейтингке ойнап жатасыңдар. Мүмкін, сендерге топ керек болады, килл емес, топ керек болады. Сондай кездерде керек нәрсе бұл, достар, иә. Иә, өте өте күшті жер. Міне, келесіңдер де, отырып аласыңдар, достар, иә. Міне, осы жаққа отырсаңдар, ешкім көрмейді. Мына жаққа отпай ақ қойыңыздар. Бүйтесіңдер де, осылай жатып аласыңдар бірінші, одан кейін жайлап жылжисыңдар, достар, алдыға. Одан кейін жайлап өздері түседі. Осы, міне, осылай жатып алсаңдар, ешкім көрмейді, достар. Міне, осылай жатып аласыңдар, осылай жатып аласыңдар немесе бір міне, осындай жап жасыл ма киім киіп алсаңдар, ешкім көрмей қалуы мүмкін, достар, иә. Бірақ бұл жерде ешкім тексермейді, достар. Мен сендерге тексермейтін, 100% істейтін жерлерді көрсетемін. Ал келесі осылай атып тастайсыңдар, достар. Видео ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар. Міне, өте кереметтей жерлер болды деп ойлаймын енді. Сондықтан лайктарыңызды басып, комменттеріңізді жазып отырыңыздар. Ал енді сендермен болған мен, Монстр, достар, иә. Ал енді давайте. И, достар, сендерге айттым ғой мен, топ 10-ға кіріп кеттік, достар, топ 7-ге кіріп кеттік, достар, иә. Мен бұл каткада топ 2 алған болатынмын. Осы стенканың жетіспеушілігінен топ 2 алып қалдым, сондықтан кешіріңіздер, ештеңе кетпейді. Бірақ та, достар, иә, сендерге дәлелдедім осындай ничкаларды пайдаланып, достар, иә. Осы бір катканың ішінде бір екі үш ничканы пайдаланып, достар, иә, топ 5-ке кіріп кетуге болады, достар, иә. Сендермен болған мен, Мұхаммед Али, иә, достар, Монстр арнасы. Енді лайктарыңызды басып қойыңыздар осы үшін. Ебать, қараңдар, топ 5-ке кіріп кеттім, иә, топ 6 дей берейік, мақұл, топ 6 дей берейік. Сонда да кірдім, достар, иә, топ 10-ға кіріп кеттім. Иә, енді өте кереметтей видео болды. Давайте.